Қалалық жастар театрының құрылғанына биыл 5 жыл. Өнер ұжымы осы уақыт бедерінде бірнеше республикалық халықаралық фестивальдерге қатысып, биік белестерді бағындырды. Халықаралық театр күніне орай өткен шарада аймақ абыройын асқақтатып жүрген жас әрі талантты әртістер түрлі марапатқа ие болып, зор құрметке бөленді. Театр өмір айнасы, рухани азық жинап, сананы дүрсілкіндіретін, мәдени өсуге ықпал ететін өнеге көзі тәрбие ошағы. Себебі, киелі сахнада түрлі қойылымдар көрсетіледі, қаншама образдар сомдалады. Талғамы терең көрермен сол арқылы өзінің бет-бейнесін көреді, үлгі өнеге алады. Міне, қалалық жастар театрының әртістері 5 жылдың ішінде 10-ға жуық спектакль сахналап, көпшілікке рухани азық сыйлап келеді. Өнер ұжымының жеткен жетістіктері де аз емес. Қарағандыда өткен онлайн халықаралық фестивальде Россиядан 6, Қазақстаннан 4 театрлар қатысып, Өзбекстаннан 1, Қырғызстаннан 1, Монғолиядан 1 театр ұжымдар қатысып, солардың ішінде біздің менің драматургиям, менің пьесам, қалың елім, қазағым, қайран жұртым деген Абай тақырыбында спектакліміз сол бірінші дәрежелі дипломға иеленді. Миллион ақша көлемінде сертификатын жеңіп алдық. Жастар театры қазір күні екі мәрте сәтсіз рейстік еңбегері Жазылбек Қуанышбаев пен Ақкүріштің атасы Ыбырай Жаққаевтың өміріне құрылған «Екі бала, екі шал» деген спектакль дайындау үстінде. Бұйыртса, жаңа қойылым жуырда көрермен назарына ұсынылмақ. Салтанатты шарада осылайша сыр руханиятының дамуына үлес қосып жүрген бірқатар өнерпаздарға қала әкімінің алғыс хаты табысталды. Әрине осы шығарма, актер, режиссер үштік одақ біріккен жағдайда сахнада үлкен туынды өмірге келеді. Көп жағдайда біздің режиссерлар шығармаға екінші өмір беріп жатады. Бұл дегеніңіз жалпы адам қиялындағы арманның орындалатын адам, өзін өмірде адам болып қалу үшін ғана келетін орын ол театр. Сондықтан да қазіргі қазақ өнерінің қарашаңырағы театрымен біз әрқашан мақтан тұтамыз. Марапат тәрлегі мұнымен біткен жоқ. Театрдың талантты әртісі Динара Төлепбергенова Бақтияр Есенов атындағы үздік эпизодтық рөл аталымымен марапатталса, Мақсат Серіков Якуда Халықұлы атындағы үздік ер адам бейнесі номинациясына ие болды. Ал Гүлбазар Сандыбайға Үмігүлсім Бегімова атындағы үздік әйел адам бейнесі номинациясы табыс етілді. Сағына деген рөл Әл-Фараби спектакліндегі өте ерекше рөл. Мен сол рөл үшін шығар деп ойлаймын өзім. Әр өнер иесінің мақсаты, менің ойымша, еліне, қошеметіне бөлену, алғысына бөлену. Сол ең басты елдің құрметін алу. Шара соңында театр әртістері Айжан Атымтаеваның «Қыз қасқыр» спектаклінен үзінді қойды. Сондай-ақ ән мен жырдан шашу шашып, көрерменге шуақты көктемнің жылы лебін сездірді. Әкімжан Жолтаев, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.